қозы көрпеш, баян сұлу. Яғни ғашықтар күнінің шығу тарихы туралы түрлі дерек бар. Ғаламторда ең алғаш бұл айтулы күнді тойлауды 1999 жылы қоғам қайраткері Дархан Мыңбай ұсыныс ретінде көтерген деп жазылған. Ал белгілі ғалым Омар Жәлел болса, мынадай тың ақпарат келтірді. 2006 жылы біздің досымыз марқұм сатирик Мартбек Тоқмырза бастама көтеріп, ең алғашқы рет Қарағанды мемлекеттік университетінің журналистика факультетінің корпусында үлкен акт залында бұл тойланды. Негізгі бұл мерекенің дүниеге келуінің бас себебі сол кездегі етек алған Валентин күні деген, ғашықтар күні деген үлкен бір қозғалыс болды батыстан келіп жатқан. Бұл жат халқымыздың дәстүріне, діліне жат болғандықтан Мартбек бауырымыз бұған жан тәнімен қарсы тұрып, бұл мерекеге құр тыйым салумен, құр байбаламмен болмайтындығын жете түсініп, бұған альтернатива ретінде қозы көрпеш баян сұлу мерекесін ұсынды. 2006 жылы Қарағандыдан бастау алған мейрам 2012 жылы Алматыда қайта жаңғырып, белгілі журналист Серік Абашшақтың бастамасымен Бозбала мен бойжеткен байқауы өткен. Мектептер мен жоғары оқу орындарында аталып өтілетін айтулы күннің маңызы да жыл сайын артып келеді. Тарихқа көз жүгіртсек, қозы көрпеш пен баян сұлудың махаббаты баянсыз аяқталғанын жақсы білеміз. Ал бұл мерекенің дәл осы ғашықтардың есімімен аталуы қаншалықты дұрыс? Бұл жырларда негізінен ғалымдар айтады ғой, неге көбінесе Қыз Жібек пен Төлеген қосылмайды? Бұл жерде негізінен бұл жерде олардың қосылу-қосылмауы маңызды емес. Бұл жердегі ең бастысы, бұл жердегі ғашықтықтың өзі бұл үлкен мектеп. Сол сүйе білуді үйрету, тұрақтылыққа үйрету. Шәкәрім айтады ғой, ғашықтық бұл махаббаттың ең үлкені дейді. Я, ғашықтар күнінің бастауы 19-шы ғасырда жатқанын аңғардық. Ең бастысы, мерекенің символикалық датасымен шектеліп қалмай, әр күнді махаббатпен өткере білу. Ғашықтар күні құтты болсын!